Индустриалды парк бұрынғы Шымкент шина жасау зауытының аумағында орналасқан. Кезінде қала экономикасының күре тамырына қан жүгіртіп келген кәсіпорынның қаңырап бос қалған өндірістік ғимараттарына қайта жан бітпек. 144 000 гектар аумақта кәсіпкерлер үшін бар жағдай жасалынбақ. Мы надеемся, что это будет. Бізде коммуналдық жүйе, транспорт, логистикалық инфрақұрылым тұрғысынан барлық жағдайлар жасалған. Арнайы қоймаларда қарастырылған электр қуаты мен газ, су және тағы басқа коммуналдық қызметтерді жеңілдетілген бағамен береміз. Облыстық кәсіпкерлік палатасы компания басшыларына мекеменің құжаттарын дайындап, есеп-қисап жүргізуге көмектеседі. Әрі өндірісті дамытуға қажетті қаражат табуға да қарасады. Дайын өнімді жарнамалап сатуға қолғабыс етуде де кәсіпкерлер палатасы өз мойнына алды. Қазірдің өзінде Ордабасы индустриалды аймақта 5 өндіріс нысаны жұмыс істеп тұр. Аренданың бағасы қаламен салыстырған кезде арзан. Индустриальная зона өзі Ордабасы, олар арендное помещение берсе, ал Ордабас кәсіпкерлік палатасы өз тарапынан бизнес-план, логотип жасап беру, сервистің барлық қызмет түрлері, бухгалтерские услуги, таможенные услуги, барлығын тегін көмектеседі. Кәсіпкерлік палатасы коммуналдық қызмет ақысын арзандатып, кәсіпорынның ісін жүзеге асыруға көмектесіп қана қоймайды. Өндіріске қажетті мамандарды оқытуды да жүргізетін болады. Одан бөлік индустриалды аймақта баспана салуда көзделіп отыр. Бұл бастама іске асса, осындағы компания қызметкерлері жұмысқа жақын жерден қоныс таппақ.